Hello, children. Сәлеметсіздер ме, балалар? Бүгін біз мектеп құралдарын өтеміз. Мектеп құралдары ағылшынша classroom objects. Және де біз и әріпін өтеміз. Қазір мектеп құралдарын біз өтейік. Бірінші сөз. What is it? Бұл не? Қарындаш. Қарындаш ағылшынша pencil. Pencil. Келесі суретте біз не көріп тұрмыз? Қалам. Қалам ағылшынша pen. Pen. Келесі суретте біз өшіргіш көріп тұрмыз. Өшіргіш ағылшынша eraser. Eraser. Келесі суретте біз ұштағыш көріп тұрмыз. Ұштағыш ағылшынша pencil sharpener. Pencil sharpener. Тағы да бір рет қайталаймыз. Pencil sharpener. Келесі суретте біз сызғыш көріп тұрмыз. Сызғыш ағылшынша ruler. Ruler. Жақсы. Енді барлық сөздерді қайталаймыз. Pencil, pen, eraser, pencil sharpener, ruler. Жақсы, енді біз и әріпін өтеміз. И әріпі ағылшын әліппесінде 5-ші әріп. A, B, C, D, E. D-дан кейінгі әріп бізде И. Біз мына суретте үлкен И әріпін және де кішкентай И әріпін көріп тұрмыз. Сонымен қатар біз жұмыртқаны көріп тұрмыз. Жұмыртқа ағылшынша egg. Egg. Қайталаймыз. Egg. Ал бұл суретте біз шынтақты көріп тұрмыз. Шынтақ ағылшынша elbow. Elbow. Келесі суретте біз конверт көріп тұрмыз. Конверт ағылшынша envelope. Envelope. Тағы да бір рет қайталаймыз. Envelope. Келесі суретте біз піл көріп тұрмыз. Піл ағылшынша elephant. Elephant. Ал енді осы сөздерді қайталайық. Egg. What is it? Elbow. What is it? Envelope. And what is it? Elephant. Келесі сабаққа осы бүгінгі өткен сөздерді жаттаймыз. Осымен сабақ аяқталды. Goodbye.